Biz sizbin Arduino негіздері курсын кезекті сабағында көргенімізге қуаныштымыз. Біз сізбен бүгінгі сабақта атмосфералық қысымды өлшейтін барометр датчигімен танысып, эксперименттік жұмыс жасайтын боламыз. Бәріңізге тағы да сәлем. Біз Arduino негіздері курсын кезекті сабағын сіздермен бірге эксперименттік жұмыс негізінде жүргізетін боламыз. Бүгінгі негізгі тақырып ауа қысымын, атмосфералық қысымды және температураны өлшеуге арналған датчикпен эксперименттік жұмыс жасайтын боламыз. Әдеттегідей бізге макеттік плата, жалғағы қысымдар, USB кабель, Arduino Nano микроконтроллер және де сіздерге бүгінгі көмектесетін бүгінгі негізгі эксперименттік жұмыстың негізгі датчигі бұл BMP180 датчигі. BMP180 датчигі атмосфералық қысым мен қоршаған ортаның температурасын өлшеуге мүмкіндік беретін арзан және қолдануға оңай сенсорлық датчик. Датчик абсолюттік атмосфералық қысымды 300-1100 паскал диапазон аралығында өлшеуге мүмкіндік береді. Бұл деп отырғанымыз 300 бен 1100 паскал, ол бізде 9000 және 500 9000 метр мен -500 метр теңіз деңгейінен жоғары жердегі атмосфералық қысымды өлшеуге мүмкіндік жасайды бұл датчик. Және де негізінен атмосфералық қысым туралы мағлұматтар беріп өтетін болсақ, атмосфералық қысым деп жердің ауа қабығының, яғни үлкен жер шарымыздың ауа қабығының жер бетіне және ондағы денелерге түсіретін қысымын айтамыз. Яғни біздің жердің ауа қабығының осы бір BMP180 датчигіне түсіретін қысымды, яғни осы денеге түсіретін қысымды өлшеп үйренетін боламыз бүгін эксперименттік жүзінде. Және де бұл BMP180 датчигі ITC протоколы арқылы жүргізілетін болады. STA және SQL пиндары арқылы біз ITC протоколы арқылы сигнал беретін боламыз. VCC және Ground-ты біз қуат көзіне және де жерге тұйықтайтын боламыз. Және де бұны кейбір кезде бұл датчикті негізінен барометр деп те атайды. Грек тілінен аударғанда барос ауырлық және метрі өлшеймін деген мағынаны білдіреді ғой. Сол себептен атмосфералық қысымды өлшеуге арналған құрал. Және де біз білеміз бұл датчикті негізінен барометр деп те аударсақ болады. Барометр яғни атмосфералық қысымды өлшеуге арналған датчик немесе құрал деп те атасақ болады. Негізінен ауа қысымын дегенде атмосфера, соның ішінде атмосфералық қысымды тарихи тәжірибе жүзінде физикаға қысымды өлшеудің жүйеден тыс өлшем бірлігін, яғни миллиметр сынап бағанасы деген жаңа өлшем бірлікті енгізген болатын. Және де 1 миллиметр сынап бағанасында 133 паскаль болады. Және де қалыпты атмосфералық қысым деп отырғанымыз ол 760 миллиметр сынап бағанына тең атмосфералық қысымды біз қалыпты атмосфералық қысым деп атайтын боламыз. Бүгінгі эксперименттің негізінде біз барометр арқылы осы датчикке түсірілетін қысым мен температураны анықтайтын боламыз. Және де ITC протоколы арқылы жұмыс жасайтын боламыз. Яғни бізге қажет болатын, ол үшін бізге бірінші үстінде көрсетіліп тұрғандай VCC, ground пен қуат көзі. VCC деп отырғанымыз ол бізде қуат көзіне жалғану керек, яғни 5 вольтқа немесе 3.13 вольтқа. Одан кейін бізде жарық диоды, немесе былай жасасақ, бізде макеттік плата бар. Осы макеттік платамызға осыны орнатсақ, ортаңғы бөлігіне, екі шеткі бөлігіне емес, ортаңғы бөлігіне. Біз енді осы макеттік платаға орнататын болсақ, бізде макеттік платамызға бірден осы жүйемізді орнатайық. Дәл осындай қылып орнаттық. Немесе бұны былай орнатайық. Керісінше. Міне, енді болды-ау деймін. Дәл осыны орнаттық. Енді бізге бұл минус пен плюсін керісінше қояйық. Мына жаққа. Сол кезде бізге енді қажет болады VCC-ді біз, міне, көріп отырғандарыңыздай, VCC-ді біз төменгі жағынан алып келеміз. Яғни сол рядтан алып келіп,
biz VCC'de plus aparıp jalgaytın bolamız. Plus kızıl bölükke. Endi minus aparıp jalgaumız kajet bolat. Ekinşi tömengi jağınan. Yani odan kiyin biz endi STD o jasaytın bolamız. Енді ITC протоколы бойынша жұмыс жасауымыз үшін бізге SQL және SDA пиндар бойынша біз ITC-дің жалғануы бойынша сұлбаны дұрыс құрудың алгоритмі бойынша STD-ді біз A4-ші пинге, аналогтық 4-ші пинге және SQL-ді біз A5-ші аналогтық пинге жалғауымыз қажет болады. Және ол үшін біз алып келеміз, одан кейінгі жалғайтын боламыз. Және келесін бізде STA, бізде аналогтық 4-ші пинға, аналог 4-ші пинға. Бізде бірінші тұрған SQL, SQL-ді біз A5-ші пинға жалғауымыз қажет болады. Ал біздегі, көріп отырғандарыңыздай, біздегі STA-ді біз A4-ші пинға жалғаймыз. Бұл қатып қалған заңдылық, өйткені ITC протокол арқылы сигнал беру арқылы біз A4-ші және A5-ші пиндермен жұмыс жасайтын боламыз. Өйткені бізге заң бойынша бізде ITC протоколымен жұмыс жасайтын боламыз. Және ground 5 вольтті және ground-ты жалғайтын боламыз. Және ең соңғы этап бізде Arduino Nano микроконтроллерін. Енді біз ноутбукқа немесе компьютерге жалғайтын боламыз. Бүгінгі проектің немесе негізгі эксперименттік жұмысымыздың скетчін Arduino IDE платформасын жазамыз және де файлдың атын барометр деп ашып алдық және де одан кейін біз енді скетчін ашып библиотеканы қосуымыз қажет болады. По чуть-чуть библиотеканың ішіне бізге қажет болатын библиотекалардың ішінде бізге қажет болады SparkFun BMP 180 библиотекасын қосуымыз керек. Ол библиотекан SVA BMP 180 библиотекасы. Осы библиотека арқылы жұмыс жасайтын боламыз. Бүгін BMP 180 датчигімен және де келесі скетчтен подключить библиотекаудың ішінен Wire библиотекасын жүктеуіміз қажет болады. Wire библиотекасын іздеп тауайық. Wire-ды қостық. Wire-ды қосқаннан кейін енді бізге SFA BMP 180 библиотекасын қосу үшін бізге объект қажет болады. Сол объектіміздің атын жазуымыз үшін әуелі біз сол библиотеканың атын жазып және де pressure деп объектіні құрайық. Сол объект арқылы қосатын боламыз. Pressure деп объект қоямыз. Pressure деп ол SFA BMP 180 датчигі, яғни атмосфералық қысымды өлшеу үшін сол датчиктің библиотекасынан біз объект құрды, сол объект арқылы жазатын боламыз. Setup функциясында бастасақ, әуел бастан біз монитор портты қосатын боламыз. 9600-ші портты қосайық. Serial Begin 9600-ші ботты қосатын боламыз. Бұл жерде бізге қажет болады. Және де бізге келесі линияға жолымызға reboot деп жазайық, яғни қосу үшін, қайта қосу үшін println error, println reboot деп жазса. Одан кейін біз ендігі кезекте осы жазған проектімізге жаңа setup функциямызға біз енді if функциясы арқылы шарт береміз. Ол шарттан бізге атмосфералық қысымды өлшегеннен кейін біз библиотека арқылы алғаннан кейін pressure деген объектіміз бар, сол объектінің begin, яғни бастауын бастайтын боламыз, яғни басталса, яғни сол басталса біз BMP 180
инициализация сәтті жүрді дегенді жазуымыз қажет болады. BMP 180 init success. Шақшан, тырнақшаның ішіне init success. Serial print. Else деп келесі бізде, яғни ол pressure, яғни объектіміз қосылмаған болса, датчигіміз қосылмаған болса, онда бізге BMP 180 init fail, яғни bir жерінде қате бар деген сөзді fail et деген мағынада беруіміз қажет, және де while bir, яғни қайта-қайта тексеріп тұруымыз қажет болады. Init fail, және де астасына түсіру үшін бізде slash n, slash n, екі рет slash n жазып, тырнақшаның ішіне жазатын боламыз. Одан кейін while bir, яғни true деген true болатын болса, ол орындала берсін деген жазылу қажет. Бізге көріп отырғандарымыздай, сол BMP 180 датчигінен библиотекасы арқылы pressure деген объект құрды, сол объект арқылы біз енді оның бастауын алатын боламыз. pressure.begin.begin арқылы ол орындалатын болса, датчигіміз қосылған болса, онда бізге init success жүргізілуі қажет. Көріп отырғандарымыздай. Енді кезекте loop функциясында бізге қажет болады деген нақты айнымалар жазып кететін болсақ, char бізде char типті, бізде статус деген жаңа айнымалы құрайық, қосымша айнымалы. Бұл бізде статус айнымалысы арқылы температураны немесе pressure-ны алатын боламыз. Және де double-ға температура қысымды P0A деген қосымша айнымалар енгізейік, және де статусқа жаңа шар типті статусымыз айнымалымызға pressure деген бізде объект, ол объект датчиктен алатын болады библиотека арқылы. Енді одан кейін start temperature, яғни температураны бастасын, температураны өлшеуді бастасын деген сөзді береміз. Одан кейін біз start temperature жазып болғаннан кейін біз оған шарт береміз. Ол қандай шарт? Яғни статусымыз алған мән, температураның өлшеу мәні start temperature бізде 0-ге тең болмаса, 0-ге тең болмаса, онда біз үзіліс жасаймыз. Ол үзіліс статустың мәніне тең болу керек. Delay status, яғни статустың уақытына тең болуы қажет. Одан кейін қайтадан статусты алып, енді біз температураның мәнін алатын боламыз. Status pressure точка, яғни нүкте, get, яғни алу, get temperature жақшаның ішінде бағанағы double типіндегі t деген айнымалымызды жазатын боламыз. T айнымалысын жазатын боламыз. Және де тағы да шарт беретін боламыз. Яғни ол қандай шарт? Статусымыз жаңа статус болады, енді бізде температураның мәнін алды. Енді біз статус егер статусымыз бізде 0-ге тең болмаса, 0-ге тең болмайды, get температураны алған кезде, онда serial 0-ге тең болса, онда бізде монитор портымызға, яғни экранға бізге temperature деген сөзді жазайық. Serial print ln, print-тің өзін жазсақ болады. Print temperature-дің өзін жазып, temperature тырнақшаны жабап, жауып, жақшаны жауып, үтір нүктелі қойып, одан кейін бізде енді serial print t мен t2 деп отырғанымыз, бұл үтірден кейінгі неше сан жазылсын соны білдіреді. Яғни температура get temperature t деп жақшаны ішіне жазған болатынбыз, оған біз температураны мәнін бердік, және де біз нүктеден кейін 2 мәнді алсын деді. Және де serial print ln деп біз яғни Celsius градуспен өлшейтінімізді беріп қойтуымыз қажет болады. Degree Celsius-ді беріп кетеміз. Яғни Celsius градус бойынша мәні шығады. Яғни мысалы 28.80 dex Celsius деген мәнді беруі қажет. Одан кейін float типті, яғни float типті температурамыз Celsius градусымызды енді Фарангейтке айналдыруымыз қажет. Оның формуласы біз алған Celsius градусымызды 1.8-ге көбейтіп, плюс 32-ге қосуымыз қажет болады. Сол кезде бізде Фарангейтіміз шығады. Serial print
принтеп ұзыннан, яғни астынан фарангетті шығару үшін жол қалдырып кетейік. Спейстерден жасалған және де serial print LM temperature F деп, яғни temperature жақшаның ішінде temperature F, яғни бізде temperature F деген float типті айнымалымыз бар. Одан тек фарангеттің мәндері бар. Және де үтірілген кейін 2 қоямыз. Неге? Өйткені тоже Celsius градус секілді үтірден кейін 2 мәнді ғана алсын деген мәнді береміз. Және де serial print LN, яғни degree Fahrenheit деген мәнді жазайық. Дек деп қысқартша дек деп жазайық. Және F ол Fahrenheit-пен өлшенген температура мәні екенін көрсетуіміз үшін. Одан кейін енді тағы да біз оның астына space қалдырып жазайық, өйткені келесі бізде атмосфералық қысымды өлшеуіміз қажет болады. Сол үшін ендігі кезекте тағы да шарт қоюымыз қажет болады. Ол шартта шарт емес, бірінші статустың өзін жазып алайық. Статустың өзін жазған кезде pressure. Енді біз start temperature де емес, start pressure деп жазамыз. 3 деп жазатын боламыз. Start pressure, яғни атмосфералық қысымды өлшеуіміз қажет болады. Атмосфералық қысымды өлшеуді бастаймыз. Жақшаның ішіне 3 деп жазатын боламыз. Одан кейін біз шарт қоямыз. Егер шарт қойған кезде, егер 0-ге тең болмаса, яғни 0-ге тең болмаса, онда үзіліс жасаймыз. Ол үзіліс бізде статустың мәніне тең болады, яғни басталған мәніне тең болады да. Біз статус деген айнымалған жаңа delay статус деп жазатын боламыз. Үзіліс жасайтын боламыз, яғни температурадан кейін қысым, атмосфералық қысымның мәнін алу үшін үзіліс жасаймыз. Одан кейін бізде статустың жаңа мәніне pressure объектіміз, яғни библиотекадан алған данныйымызды біз статус деп жазатын боламыз. Статус тең болады pressure нүкте, өйткені бұл объектіміз, және get pressure-ымыздан P мен T алатын боламыз. Яғни P деп отырғанымыз қысым, T деп отырғанымыз температураның мәнін, екі параметр беріп кетеміз. Және де одан кейін біз жаңа айнымалы алатын боламыз. Жаңа айнымалы деген кезде бізде шарт қоятын боламыз. Ол 0-ге тең болмаса, онда бізге қысымымыздың мәнін шығаруы қажет болады. Ол жерде бізде көріп отырғандарыңыздай Паскальдың мәнімен, жаңа айтып өткенімізде, Торричелли атмосфералық қысымды енгізген кезде физикаға бізде миллиметр сынап бағанасын енгізген. Сондықтан да біз pressure деп жазайық мәнді. Және serial print P2. P деп отырғанымыз бұл қысымның, атмосфералық қысымның мәнін, одан кейін үтір қоямыз. 2, ол үтірден кейін 2 сан жазылсын деген сөз. Және де MB деп отырғанымыз миллиметр сынап бағанасы. Яғни миллиметр сынап бағанасы арқылы өлшегеннен кейін содан кейін бізге қажет болады space-тардан құралған жол қажет болады. Және де одан кейін біз формула береміз. Формула беру арқылы паскальға айналдыратын боламыз. Бұл жерде паскальға айналдырған кезде сол алған алған атмосфералық қысымыздың мәнін 0.10.295.301 деген санға көбейтеміз. Және де одан кейін 2 санды алатын болсын деген мәнді беретін боламыз. Және де сериалымыздың ішіне inches деп жазатын боламыз. Одан кейін space-тардан құралған жаңа айнымалы space-тардан құралған жол қажет болады, өйткені бізге келесі жол ажырату үшін, бізге мәндеріміз ажыратып берілу үшін солай жазатын боламыз. Тағы да 3 space-тан құралған жол болсын, өйткені әрқайсысы температураның атмосфералық қысымның мәнін экранға шығарған кезде бізде space-тардың мәндерін жеке-жеке шығарғымыз келеді.
Және де бұл жаңағы бүкіл ифтардың жазған шарттарымыздың енді әйтпесе деген енді тағы да шарттар болады. Яғни ELSA деген шарты болады. Сол ELSA деген шарттарының барлығын жазуымыз қажет. ELSA serial print LM, ELSA serial, ELSA деп барлығына жазып шығамыз. Және де serial printтің ішіне не жазу керек екенін қазір сіздерге айтатын боламыз. Тағы да ELSA-ны жазуымыз қажет болады. Және де бізде ELSA-ны жазған кезде тағы бір ELSA-ны жазуымыз қажет болады. ELSA деп тағы бір рет жазамыз. Және де бұлардың serial printтерінің ішіне, яғни ең соңында delay бізде жасалсын, 1 секунд үзіліс жасасын. Және де serial printтерінің ішіне error retrieving pressure measurement, яғни қайтадан қалпына келген кезде, атмосфералық қысымды өлшеген кезде ошибка деген мәнді берді деген сөзді жазуымыз қажет. Егер нөрге тең болып қалатын болса, онда ошибка жүргізілді деген сөзді ағылшынша жазып қояйық. Ошибка восстановления измерения давления. Яғни қайта өлшеу кезінде атмосфералық қысымды ошибка қате шықты деген сөзді жазып шығайық. Одан кейін енді бізге толықтай скетчі жазып болғаннан кейін енді компиляцияға беруіміз қажет болады. Толықтай компиляцияға беріп көрейік. Temperature-ді жаздық. Start temperature, get temperature, одан кейін start pressure, атмосфералық қысымды алдық. Одан кейін get pressure, яғни бұл жерден датчиктен данный алып тұрмыз. Данныйды біз I2C протоколы алып тұрмыз. Жаңағы wire деген біздегі библиотека сол I2C протоколының сигналды данныйды алып келуіне қамтамасыз етеді. BMP 180 SFA ол бізде толықтай сол BMP 180 датчигімен жұмыс жасау үшін қалыптасады. Компиляция толықтай орындалды. Енді кезекте бізде Arduino Nano микроконтроллер скетчті жүктеуіміз қажет, load жасауымыз қажет, download жасауымыз қажет. Және де портты, платаны, процессорды таңдаймыз толықтай. Көріп отырғандарымызды. Және де жүргіземіз. Екінші кнопканы басып жүргізетін боламыз. Содан кейін біз монитор портты ашып қарауымыз қажет болады. Яғни онда қандай мән жүргізілгенін көруіміз қажет болады. Монитор портты ашып қарайтын болсақ, бізде толықтай монитор портты ашып қарайық. Көріп отырғандарымызды, бізде pressure деп, бізде қысымның мәндерін, оның астындағы миллиметр сынап бағанасымен, паскальмен, және де temperature, яғни Celsius градуспен фарангейттің мәндерін шығарып жатыр. Бұл деп отырғанымыз, әр қайсын жеке-жеке алғанда, бізге pressure-ның мәнін, яғни қысымның мәндерін толықтай беріп жатыр. Одан кейін бізге қысымның 919, үтір 13, яғни үтірленген 2 сандарды алып отыр. Одан кейін 27-де 14, үтірленген 2 сан, inches және temperature 28-де 74, 76 degree Celsius градуспен, және де Фарангейт бойынша 83-де 76, 83-де 77 degree Фарангейт деген мәндерді алып жатыр. Яғни дәл осындай біз бүгін жұмыс атқардық. Бұл жұмыстардың барлығы BMP 180, яғни басында айтып кеткен болатын сабақтың қолдануға оңай, және бұл датчикті сатып алуда арзан. Яғни бұл датчикті сіздер елап кезет интернет дүкендер желісін сатып ала аласыздар. Бұл датчик не бәрі арзан тұрады және қолдануға жеңіл. Бір ғана ITC протоколы мен осы кодтың мағынасын білсеңіздер, онда get start temperature, start
get temperature, start pressure, start get pressure деген функцияларды және де монитор портпен жұмыс жасай алатын болсаңыздар, дәл осындай қарапайым проектін жасап, үйлеріңізге қысымды өлшейтін немесе температураны өлшейтін проектін жасасаңыздар болады. Және де сіздерге дәл осындай проекттер ұнап жатыратын болса, онда біздің ELAB.kz Instagram жүйемізге жазылып қойыңыздар. Және де осы видео ұнаса, онда сіздер біздің YouTube каналымызға жазылып, комментарий, лайк, дизлайк қойып, бізге қолдау көрсетулеріңізді сұраймын. Және де дәл осындай проектіні алға қарай сіздер өздеріңіз енді LCD Liquid Crystal дисплейге, экрандарға шығаруға, компьютерлеріңізді сақтауға мүмкіндіктеріңіз бар. Көп-көп рахмет.